Таңғы сағат 7:00-ден бастап барлық сайлау учаскелері ашық. Бүгін республика бойынша 10 мыңнан астам сайлау учаскесі жұмыс істеп жатыр. Сайлаушылар қалаған кандидаттарына дауыс беріп, өз таңдауын жасауға кірісіп кетті. Сонымен қатар шетелдердегі елшіліктерде де ондаған сайлау учаскесі жұмыс істейді. Бүгін белсенділік танытып, мәжіліс пен мәслихаттар депутаттарын ел боп сайлап алу керек. Елімізде 1991 жылдан бері 60-тан астам сайлау өткізілген. Бірақ бұл сайлау жүйесі бұрынғыларға ұқсамайды. Ерекшелігі көп. Бірінші 2004 жылдан кейін алғаш рет мәжіліске депутаттар бір мандатты округтер арқылы сайланады. Екінші үміткерлерге партиялар мен үкіметтік емес ұйымдар атынан ғана емес, өзін-өзі ұсынуға мүмкіндік туды. Үшінші бұл кезектен тыс сайлау болғанымен, оның өтетін мерзімі жарты жыл бұрын белгілі болды. Төртінші партиялардың парламентке өтуі үшін белгіленген төменгі шегі 7%-дан 5%-ға төмендетілді. Бесінші әйелдер, жастар және ерекше мұқтаждығы бар адамдар үшін қарастырылған 30%-дық квота партиялық тізіммен мандаттардың бөлінісі кезінде сақталады. Алтыншы мәжілістің жаңа құрамында Қазақстан халқы ассамблеясының квотасы болмайды. Жетінші алғаш рет мәжіліс пен мәслихаттар сайлауында бәріне қарсымын деген баған сайлау бюллетендеріне енгізіледі. Сегізінші сайлауға 7 саяси партия қатысуға құқылы. Оның екеуі партиялар туралы заңның жаңа нормалары күшіне енгеннен кейін тіркелді. 9-шы облыстардағы аймақтық сайлау комиссиялары енді кәсіби түрде жұмыс істейді. 10-шы сайлаушылар 5 бюллетен бойынша дауыс береді. Бұл сайлауға еліміздегі саяси партиялардың 7-і де қатысып жатыр. Оларды тарқатып айтар болсақ: Аманат, Ауыл халықтық демократиялық патриоттық партиясы, Республика, Қазақстанның халық партиясы, Байтақ, Жасылдар партиясы, Ақ жол және Жалпы ұлттық социал-демократиялық партиясы. Бүгін мәжіліс депутаттығына 25 жасқа толған Қазақстанда кемінде 10 жыл тұрған үміткер сайлауға түсіп жатыр. Ал мәслихаттарға жасы 20-ға толған Қазақстан азаматтары кандидат. Бірақ олар өзі сайланатын аймақта кемі 3 жыл тұруы тиіс. Жаңа жүйе атап айтқанда жартысы бізде мәжілісті атап айтсақ жартысы партиялық тізіммен сайланады. Партиялық тізіммен сайланады. Енді екінші жартысы олар деген бір мандаттық аумақтық сайлау округтерінен сайланады. Партия тізіммен 69 адам сайланады, ал енді округтерден 29 адам сайланады. Қазақстан бойынша барлығы 223 мәслихат бар. Оларға 3415 депутат сайланады. Аудандық және қалалық мәслихаттарға сайлау 100% мажоритарлық жүйе бойынша өтіп жатыр. Ал облыстық деңгейде 50-50 аралас сайлау жүйесі қолданылып отыр. Жалпы императивті мандатқа көшуде депутаттардың сайлаушылармен өзара байланысы нығайта түседі. Бір сөзбен айтқанда, енді сайлау алдында берген уәдесін орындамаған депутатты кері қайтаруға болады. Бұл халық қалаулыларына ықпал етудің тағы бір жолы. Депутаттар өздерінің сайлау алды кампанияларында берген уәделерін, айтқан жоспарларын орындамаса, өздерінің саяси бағдарламаларын орындамаса, сонымен қатар сайлаушылар ол депутатқа сенімсіздік білдірсе, сайлаған сайлаушылар қол жинап, жаңағы орталық сайлау комиссиясына өткізе алады. Сөйтіп, соның нәтижесінде ол депутаттан мандаты қайтарылып алады да, оның орнына басқа депутат сайлауға түседі. Биылғы сайлаудың тағы бір ерекшелігі: партиялық тізіммен мандаттардың бөлінісі кезінде құрамында 30%-ы әйелдер, жастар және ерекше мұқтаждығы бар адамдар болуы міндетті. 30%-тық квота дегеніңіз, ол мына партиялық тізімдерге қатысты. Яғни бір партия өз атынан сайлауға қосып отырған 90 адам болса, соның 30%-ын міндетті түрде жастар, мүгедектігі бар адамдар және әйелдерге қатысты болу керек. Мандат бөлген уақытта осы 30%-лық квотада сақталу қажет. Оны біз бақылауға ұстаймыз. Сайлауға қатысу жасы 18-ге келген. Заңмен шектеуі жоқ әр азаматтың конституциялық құқығы. Елімізде ондай адамдар саны 12 миллионға жуық. Бүгін сайлаушылар жалпы 5 бюллетен, ал республикалық маңызы бар қалаларда 4 бюллетен толтыру арқылы дауыс береді. Сайлау бюллетендеріне мәжіліс пен мәслихаттар депутаттығынан үміткерлердің бәріне қарсымын деген баған биыл алғаш рет енгізілді. Азаматтардың бәрі де сайлауға қатысып, өзінің таңдауын жасау керек. Себебі еліміздің келешегі болсын, еліміздің күнделікті тыныс-тіршілігі болсын, осы сайлауға байланысты, сайлауға қатысты. Сондықтан бей-жай қарамай өзінің құқығын пайдаланған абзал. Республика бойынша 10 мыңнан астам және шетелдердегі елшіліктерде ондаған сайлау учаскесі жұмыс істеп жатыр. Қазақстандағы саяси реформа барысы әлем елдерінің назарында. Сайлауды бақылау үшін шетелдерден және халықаралық ұйымдардан жүздеген байқаушы келген.
Дауыс беру кешке 8:00-ге дейін жалғасады. Руслан Бақытбекұлы, Арман Ақшабаев, Хабар 24.